зейнетақы қорындағы жинақ ақшасын азаматтар қалай жұмсауды өздері шешу керек. Мұндай пікірді қаржы саласының сарапшысы Төлеген Асқаров айтты. Сарапшы зейнетақы қаражатын тиімді пайдаланудың екі жолын ұсынды. Біріншісі, медициналық қызметтерді төлеуге пайдалану. Әлемдік тәжірибеде салымшының медициналық қызметтерге ақшасы жетпесе, қаражат емхананың шотына аударылады. Дегенмен салымшының жинаған қаражаты белгілі мөлшерден көп болу керек. Мысалы, ер адамдар үшін 8 миллионнан, ал әйелдер үшін 9 миллионнан жоғары болу шарт. Сарапшының айтуынша, зейнетақы қаражатын тиімді пайдаланудың екінші жолы депозитке салу. Себебі, қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының табыстылығы өте төмен. Дать право вкладчику. Ақшаларын басқаруды салымшылардың өз еркіне беру керек. Ең дұрыс жолы банкке депозитке салу. Ондағы жылдық табыстылық 14% төңірегінде. Қазіргі инфляциядан шамамен 7% жоғары. Ал зейнетақы қорының соңғы мәліметіне қарасақ, жылдық табыстылық 0,6% ғана құрайды. Айырмашылық жер мен көктей.